Су ішу жайлы аңыздарды қарастырайық. 1. Ісіну, яғни отек болса, суды аз ішу керек. Қате. Ісінуді кетіру мақсатымен суды шектеу жағдайды одан сайын ушықтырады қыздар. Себебі ісінудің өзі сусызданудың белгісі. Қалай? Біздің ағзамыз жетпегенін қорда сақтайтын әдеті бар. Бұл оның қорғаныштық механизмі. Демек, су неғұрлым аз ішілсе, соғұрлым ағзада көп жиналады. 2. Шай, кофе судың орнын басады. Бұл да қате, себебі бұл сусындардың өзі диуретиктер болып табылады. Яғни бүйректің жұмысын стимулдап, кіші дәретке көп шақырады. Өзімен бірге суды байланыстырып алып кетеді. Сол үшін қанша кесе шай ішсеңіз, соншалықты суды ішіп орнын толтырып тұру керек. Ағзама су қажет болса, шөлдеймін ғой, сол уақытта су ішемін. Қате ой. Жоғарыда айтып өткеніміздей, шөлдеу ол сусызданудың алғашқы дабылы. Шөлдеу ағзамыздан 2% судың жоғалуы. Ал 2% су жоғалғанда қандай бұзылыстар болатынын біз сіздермен айттық. Демек, 2% су жоғалғанда шөлдеу сезімі пайда болады. 10% жоғалғанда бас аурулары, галлюцинация, 12% медкөмекті қажет етеді, ал 20% су жоғалғанда өлім. Сондықтан ағзаңызды шөлдетпеңіз. Егер де суды көп ішсем, туалетке жүгіріп шаршаймын. Жоқ. Егер де суды дұрыс іше білсеңіз, жүгірмейсіз. Ал енді қыздар, су ішуді әдетке айналдыратын жолдарды қарастырайық. Ең әуелгі шарт, қыздар, ол осы су ішудің пайдасын және де ағзада тудыратын оң өзгерістерді саналы түрде ұғыну. Саналы түрде. Ол өте маңызды. Екіншісі, судың құндылығын түсіну. Қолда бардың қадірін түсіну. Қаншама жандар қазір осы суға жете алмай жатыр. Банги тұрғындарын білесіздер. Олардың қаласында құдық тұрғызылған кезде үлкен қуаныш болды. Келесі көмекші ол Play Market'тегі тегін су ішуге арналған арнайы қосымшалар. Ол жерде сіздер ішілген су көлемін еркін белгілей аласыздар. Айтып кететін жайт, ол қосымшадағы су ішуді еске салып тұратын оятарының дыбысы өте әлсіз. Сондықтан сіз телефоныңыздың таймерін қойыңыз. Және бутылка.